Батыс Қазақстан облысында мамыр айына дейін газ бағасы қымбаттамайды. Бұл туралы облыс әкімі Нұрлан Ноғаев өңір тұрғындарымен өткізген есепті кездесуінде мәлімдеді. Аймақта көгілдір отын бағасын тұрақты ұстап тұру үшін барлық шаралар қолға алынуда. Ауылды аймақтарды газдандыру жұмысының қарқыны да бәсеңдемейді. Ауыл шаруашылығы саласында мал басын көбейтуге ерекше маңыз беріледі. Қазір облыстың 87% газға қосылды. Сонымен қатар 8 ауылға жаңадан су құбырлары тартылды. Батыс Қазақстан облысында 6 мектеп апатты жағдайда тұр. Облыс әкімінің айтуынша, бұл түйткілдің түйіні биыл салынатын 4 бірдей білім ошағының есебінен толық шешіледі. Қаржының қомақты бөлігі, дәлірек айтқанда, республикалық бюджеттен бөлінетін 3 миллиард теңге жол құрылысына жұмсалады. Осы көлемдегі қаржы облыс бюджеті есебіне де бағытталады. Ресеймен шектесетін стратегиялық маңызға ие Орал-Тасқала тас жолын жөндеу жұмыстары да биыл басталады. Біз жаңа аталған қазіргі таңда облыстың 12 ауданының 6 ауданына асфальтты жол жоқ, аудан орталығына. Сол шыңғырлау мен қаратөбе жапсақ, келесі жылдары жаңғалар жапсақ, басты бағыт Қапталовка, Жәнібек, Бөкей орда тарапына қарай кетеді.